Assalamu alaikum qazaq eli efirde hafta akhbarat studiyada Orazgali Amangeldiola. Ötip bara jatkan hafta ökinişke qaray jaqsı jañalıqqa tolı bolmadı. Tödenşi jağday orın alıp 2-ci 42-te Äulekölde koyu qara tütün bastı. Ormanda tutangan ot alapat qızıl jalınğa aynalıp közde aşıp jumğanşa qanşama şarşı metrde jalmalap ülgördü. Jaqın mañdağı awıldarğa jetip üylerdi külge aynaldırdı. Oblıstıñ barlıq küş qurulımdarı dereu oqiğa orına attandı. Poyızdar, tök uşaqtar tötenşi jağdaylar kizmetinin barlıq kuramı jumıldırıldı örtti söndürüge. Boy bermedi tilşi jau. Elordadan, Akmoladan, soltüstük Kazakstan oblıstarının ört söndürüşüleri geldi kömekke. Adamdar da kaupsız jerge köşürüp, trassa jabıldı. Künnin aptap ıstık boluğu jağdaydı kürdelendire tüstü. Otta ауздықтауға жұдырықтай жұмылған барша қазақ елі бірлігіміздің мығым екенін тағы бір дәлелдеді. Үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған адамдарға толыққанды қолдау көрсету маңызды. Әулекөлге барған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай мәлімдеді. Президент өрт сөндіру жұмыстарын танысып, төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильинмен бірге өрт аумағын тікұшақпен аралап шықты. Кейін өртті сөндіру жөніндегі шұғыл әрекет ету штабының отырысын өткізді. Президент болған жағдайдан тиісті сабақ алу қажет екендігін атап өтіп, үкімет пен Қостанай облысының әкімдігіне зардап шеккен тұрғындарға шұғыл түрде өтемақы төлеу мәселесін қамтамасыз етуді тапсырды. Оның айтуынша, орман алқабын қайта қалпына келтіру үшін кешенді шаралар әзірленіп, алдағы уақытта осындай апатты жағдайларды болдырмау жөніндегі алдын алу жұмыстарын жүргізу керек. Әрі өрттің шығу себебін анықтау қажет екенін назар аударды. Қостанай облысында алапат өрт болып жатыр. Бұл жағдай тұрғындардың өмірі мен денсаулығына және елді мекендерге қауіп төндіреді. Өңірдің экономикасы мен табиғатына зор шығын келіп отыр. Өрт 4 ауданның аумағына жайылды. Тағы 5 облыста Ақтөбе, Түркістан, Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Ақмола өрт ошақтары пайда болып жатыр. Күннің ыстық болып, желдің күшеюі өртті одан әрі өршітті. Мәселенің аса күрделі екені түсінікті. Сондықтан үкімет пен президент әкімшілігіне тиісті тапсырмаларды бердім. Өртті тоқтату үшін қажетті шаралар қабылданды. Осыған орай барлық ресурсты дереу жұмылдырдық. Қазір төтенше жағдай бақылауға алынды. Өрт болған ауыл тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Бұдан соң мемлекет басшысы өрт сөндіру бөлімшелерінің жеке құрамымен кездесті. Мұнда Тоқаев төтенше жағдайлар министрлігі қызметкерлерінің әлеуметтік, соның ішінде тұрғын үй және жатақханаға қатысты мәселелерін шешу қажеттігін айтты. Сондай-ақ кәсіби кадрлар дайындық деңгейін арттыруға бағытталған шараларды қолға алу керек. Әрі төтенше жағдайды жоюға атсалысқан барлық азаматтың жасаған ерлігі үшін алғыс білдіріп, оларды наградалар мен сыйлықтарға ұсынылатынын айтты. Ел елдігін көрсетті кезекті қиын жағдайда. Әулекөл ауданында болған өрт салдарынан зардап шеккен тұрғындарға республиканың түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек толассыз ағылды. Алматы қаласынан 120 тоннаға жуық азық-түлік пен қажетті заттар тиелген 2 жүк көлігі. Сол сияқты Павлодар және Өскемен облыстарынан да көмек келіп жетті. Қазақстан халқына қайырымдылық қоры Шығыс Қазақстан, Атырау облыстарының тұрғындары да көмек қолдарын созды. Табиғи өрттен зардап шеккендерге азық түлік, киім, сондай-ақ құрылыс материалдары және арнайы жабдықтар жеткізілуде. Гуманитарлық көмек жинау үшін арнайы пункттер жұмыс істейді. Кешеден бері жиналған қажетті заттар Әулекөл ауданына 7 көлікпен жөнелтілді. Оның екеуі шағын автобустар. Со вчерашнего дня мы начали оказывать гуманитарную помощь. Кеше Әулекөл ауданына гуманитарлық көмек жібердік. Бүгін тағы жинап жатырмыз. Сондай-ақ оқиға орнына өзіміз барып, тұрғындармен тілдестік. Қандай көмек керек, не жеткіліксіз барлығын анықтап алып, арнайы тізім жасадық. Бүгін сол тізім бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Кешегі статистика бойынша 62 үй толық өртке оранған. Біз сол орынға да бардық. Анықтағанымыздай, ол жақта 2-3 жасқа толмаған кішкентай бүлдіршіндер көп. Оларға балаларға арналған арнайы тамақтар керек. Апат айтып келмейді. Қазір барлық қазақ елі облыста болып жатқан оқиғаға алаңдаулы. Бұл қиындықты да бекем бірліктің арқасында еңсереміз дейді қостанайлықтар. В эти дни мы получили очень много звонков от наших коллег. Оқиға орын алған уақыттан баста біздің әр қаладағы әріптестеріміз хабарласып, көмек қолын соза бастады. Үлкен қолдау білдіріп жатыр. Бүгін Алматы, Өскемен, Павлодар қаласынан қажетті заттар тиелген жүк көліктері келеді. Тіпті алыстағы Түркістан, Атырау, Ақтаудағы тұрғындармен біздің әріптестер хабарласып, көмекке дайын екендерін білдіріп жатыр.
Еріктілер зардап шеккен отбасындағы үй жануарларында назардан тыс қалдырмады. Ол ішінде арнайы топ құрылып, жануарлар қауіпсіз жерге көшірілді. Сондай-ақ оларға ветеринарлық көмек көрсетілді. Для пострадавших этих лесных пожаров. Тұрғындарға барлық қажетті азық-түліктер мен жылы киімдер толық жеткізілді. Сонымен қатар тілсіз жаудан үй жануарлары да зардап шеккен. Біз аман қалғандарын қауіпсіз жерге орналастырып тамақтандырдық. Жағдайларын әрі қарай да бақылауға аламыз. Ол үшін арнайы топ жұмыс жасауда. Айта кетейік, республикадағы волонтерлардың алғашқы топтары зардап шеккендерге көмек көрсету және қалпына келтіру жұмыстарына қатысу үшін Қостанай облысына жолға шыққан. Әйгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Әулиекөлдегі өрт салдарынан үйінен айырылған және уақытша эвакуацияланған тұрғындарға жеке кәсіпкерлер мен компанияларда ақша аударып, бірнеше мемлекеттік орган қызметкерлері бір күндік еңбекақысын бағыттау шешімін қабылдады. Алғашқылардың бірі болып көмек көрсетуге ниет білдірген Халық банк. Екінші деңгейлі банк Қостанай облысындағы өрттен үйлерін жанып кеткен отбасыларға 1 миллион теңгеден бере және несиелерін жабатын мәлімдеді. Сонымен қатар Қазақстан халқына қоғамдық қоры алапат өрттен зардап шеккендерге көмек көрсетеді. Апат салдары жойылып, залал көлемі анықталғаннан кейін Қазақстан халқына қоры жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, өңір тұрғындарына қайырымдылық көмек көрсету тетігін пысықтайды. Парламент сенатының депутаттары да қолдау шараларынан шет қалмады. Депутаттар көмек ретінде бір күндік жалақыларын аударатын болады. Ал Қазақ ойыл жанармай құю станциясы ұлттық желісі өрт сөндіруге арналған техникалар мен барлық коммуналдық қызметкерлерге дизельдік отын тегін бермек. Өрттен зардап шеккен Әулиекөл ауданына бұл аптада Қазақстан телерадио корпорациясы жөнелткен көмек жетті. Қиындықта қалғандарға көмек қолын созуды парыз санаған ұжым қызметкерлері шамамен 2,5 миллион теңгенің жүгін жөнелтті. Күнделікті тұрмысқа қажетті бұйымдар мен азық-түлік бүгін өңірдегі корпорация өкілдері күтіп алып, арнайы дайындалған қоймаға түсірді. Енді осы жерден келген көмек өрттен зардап шеккендерге беріледі. Жергілікті жұрттың бейжай қалмай, сондықтан қол ұшын созып барша халыққа алғысын жеткізді. Бүкіл елге рахмет, көмектері тиіватыр, келіватыр, машиналар күнде-күнде. Енді тамақ бәрі толық, бәрі міне түретін жерлер болмайатыр уже бәрі. Енді сол енді кеше келіп елбасымыз айтып кетті ғой. Бізде енді мында ану жанып кеткен үйлерге соларға үй салып береміз деп. Енді соларға строй материалымен көмектессе, басқа міне тамақ несі бәрі бар. Өрттен зардап шеккен қостанайлықтарға көмек беру арналған бірыңғай қоғамдық қора жұма күні мәлімет бойынша 700 миллион теңге жиналды. Бұл туралы Қостанай облысының өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте қор өкілі Батырбек Ахметов айтты. Құрылған арнайы комиссия тұрғындардың шығынын есептейді. Кейін сол деректерге сәйкес зардап шеккен халыққа қаражат беріледі. Айта кетейік, Қостанай облысының бұрынғы әкімі Сергей Кулагин қайырымдылық қорына өз атынан 6 миллион теңге аударды. Жиналған ақшаның басым бөлігі өртеніп кеткен мүліктің орнын толтыруға және Әулиекөл ауданындағы инфрақұрылымды қалпына келтіруге бағытталған. Егер ақша артылып жатса, онда қаржы ауданды көгалдандыру жұмыстарына бөлінеді. Біздің жалпы қоғамдық қордың құрылып, қазір бүгінгі таңға жалпы көмектесем деген азаматтардан осы қорға ақшалай қаражат түсе бастады. Ал енді өздеріңіз білесіздер, осы жағдай болғаннан бері міне 3-4 күннің ішінде басқа әлеуметтік көмектер жасалынып жатқан, оның бәрі тікелей сол ауданға жіберіліп жатыр. Ал енді біздің қордың міндеті ең бірінші халыққа көмектесу, халықтың алдында жәбір шеккен солардың сол қолдан келгенше, қордың мүмкіншілігі жеткенше жаңағы өздерінің кеткен шығындарын қайтару. Баспанасыз қалған тұрғындарға үй салу жұмыстары басталып жатыр. Дегенмен жапа шеккендерде таңдау құқы бар. Егер үй қажет емес десе, үй иесіне келтірілген шығын суммасы қайтарылады. Ол үшін баспананың негізгі бағасын есептеп шығаратын маман иелерін іздеудің де қажеті жоқ. Тұрғындар үйдің орнына ақшасын ала алады. Қазір ауданда үйді бағалаушы мамандардан құрылған штаб жұмыс жасап жатыр. Олар келтірілген барлық шығынды есептеп қарайтын болады. Кейбір тұрғындарда тіркелмеген мал, тағы басқа да мүліктер бар екендігі белгілі болып жатыр. Біз бұлардың барлығын жай қалдырмай, мүмкіндігінше орнын толтыруға тырысамыз. Дегенмен барлығы заңды түрде болуы керек. Сондықтан мұндай жағдайлар уақытты талап етеді.
Қол ұшын созып жатқан ел азаматтары аз емес. Сондықтан көрсетіліп жатқан материалдық көмектің барлығы толық зардап шеккендерге жету үшін арнайы қайырымдылық қоры ашылған. Әгерім Төлепова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. 7-ші қыркүйекте сағат 15:00-де Әулекөл ауданындағы табиғи өрт ауыздықталды. Өрт аумағы 43 мың гектарды құрады. Аманқарағай, Лесное, Озерное және Бағаналы ауылдарының аумақтарында қарауылдау жұмыстары ұйымдастырылды. Жанудың салдарынан жою жұмыстарына жұмылдырылған күштер мен құралдар азайтылды. Көмек көрсету үшін Ақмола облысының күштері мен құралдары Восток РМК жеке құрамның инженерлік техникасы жерді жүрту жұмыстарымен айналысатын болады. Сонымен қатар Төтенше жағдай министрлігі полкының жеке құрамының командирлері мен және Қостанай облысының бөлімшелері жұмыс орындарына оралу үшін шешім қабылданғанға дейін оқиға орнында болады. Қалған бөлімшелер кешке дейін жұмыстарын жүргізіп, тұрақты жұмыс орындарына оралады, деді төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин. Өртті сөндіруге 207 бірлік техника, 5 өрт сөндіру пойызы, жеке құрамнан 1785 адам жұмылдырылды. Өрт сөндіру басталған сәттен бастап тікұшақтар әуеден 272 рет су шашты. Өрт басталғаннан бері барлығы 2091 адам эвакуацияланды. Әулекөл орта мектебінің Әулекөл мектеп-интернатының эвакуациялау пунктінде 17 адам, оның ішінде 7 бала бар. Эвакуацияланғандардың негізгі бөлігі өз үйлеріне оралды. Қалғандары туыстарының үйінде. Төтенше жағдай министрлігі жедел желісі жұмыс істейді. Төтенше жағдай министрлігі мен Қостанай облысының төтенше жағдай департаментінің психологтарының жұмыстары ұйымдастырылды. Төтенше жағдай министрлігі жедел желісі ақпараттық сипаттағы 37 қоңырау келіп түсті. Әулекөл ауданының эвапунктінде 7 психолог шұғыл психологиялық көмек көрсетеді. Консультативті көмек 124 адамға көрсетіледі және топтық жұмыс форматымен 45 бала қамтылды. Қызыл жалын ауыздықталғаннан кейін президент тапсырмасы бойынша Әулекөл ауданында өрттен зардап шеккендерге үй салу жұмыстары басталды. Арнайы бөлінген жер тегістеліп, біртінделіп, бетондар да жеткізіліп жатыр. Құрылыс 2 айда аяқталуы тиіс. Баспаналар Мақтаралдағы су тасқынының кезінде жүзеге асырылған жоба негізінде салынады. 2 гектар жер телімі баспанасы қалған тұрғындарға үй салу үшін Әулекөлдегі шеткі аудандардың бірінен бөлінді. Бұл жерде еліміздің ең ірі құрылыс компаниялары жұмыс істейді. Елордадағы құрылыс компанияларының жұмысшылары ауданға келіп құрылысты бастап та кетті. Строй или дом компаниясы 14 үйді келісілген уақытқа дейін салып бітіретіндерін айтады. Үй қыста жылы болу үшін барлық жағдайды қарастырдық, дейді мердігерлер. На сегодняшний день мы здесь строим 14 домов. 2-2 жарым айда баспаналарды толық салып бітіруге мүмкіндік бар. Жұмыстарды бастап кеттік. Қазір бірінші кезеңде 30 адам жұмыс істеп жатыр. 1-2 күнде күш 70 адамға дейін көбейтілетін болады. Әзірге 6 техника жұмыс жасап жатыр. Қажет болған жағдайда қосымша техникаларымыз да дайын. Жылы еден, газ, су барлығын қосуға болатын болады. Біз барлық талаптарға сай жұмыс істеп, сапалы баспана салуға тырысамыз. Құрылыс жұмыстары күн суығанша аяқталуы тиіс. 2 айдың ішінде өрттен зардап шеккендер баспанамен қамтылсын деп тапсырма берді президент. Үй тұрғызуға Қазақстандағы ірі құрылыс компаниялары жұмылдырылған. 91 үйдің әрқайсысы 100 шаршы метр. Үйлер тек жаңа, сапалы материалдармен салынатын болады. Бұл олардың сапалы салуына мүмкіндік береді. Үйлердің қабырғаларының қалыңдығы 60 сантиметр. Күз мезгілі болғандықтан қазір құрылыс жұмыстарын жүргізу қиындау болады. Дегенмен біз белгіленген мерзімге дейін бітіруге тырысатын боламыз. Қостанайлық мердігер ұйымдары да шет қалмай көмектесіп жатыр. Олар 15 үйдің құрылыстарын жүргізеді. Үйлер Мақтаралдағы су тасқыны кезінде жүзеге асырылған жоба негізінде салынады. Құрылысқа қажетті қаражат республикалық бюджеттен бөлінген. Тек аймақтың климаттық ерекшеліктерін ескере отырып салынуы қажет. Бастысы баспаналар сапасы жағынан төзімді, қысқа жылы болуы шарт. Айгерім Төлепова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Өңірде күзгі дала жұмыстары қызу жүріп жатыр. Ресми мәлімет бойынша бүгінгі күнге дейін алқаптағы астықтың 7 миллион гектары жиналған. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы өкілдерінің айтуынша, бұл арпа бидайдың түсімі жақсы. Облыста екін науқаны қашан аяқталмақ, тілшіміз біліп қайтты. Күз мезгілі шаруа қожалықтарының жаз бойғы еңбегін есепке алатын уақыт. Қазіргі таңда өңірде егін жинау науқаны қызу жүріп жатыр. Мамандардың сөзінше, соңғы кездері орын алған өрт оқиғасы алқаптардың 0,1% шарпыған. Бұл көрсеткіш Қарабалық ауданындағы 15 гектар дәнді және 2 гектар зығыр алқаптарын құрайды.
Бүгінгі күні облыс бойынша дәнді дақылдардың 57% жиналды. Ондағы гектардан алынған өнім 10,3 центнерді құрап отыр. Сонымен қатар 54 мың майлы дақыл алқаптары ораққа түсті. Ауыл шаруашылығы дақылдарының егістігін жинау үшін 77 тонна жаңғыш материалдар бөлінді. Жеткізу кесте бойынша жүзеге асырылады. Барлық жұмылдырылған техникалар жұмыскерлерге тегін науқан сапалы түрде жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Облыста күзгі тұқым себу жұмыстары да бастау алған. Жергілікті ауыл шаруашылық тауар өндірушілері келесі жылға дайындықты пысықтау үстінде. Қазіргі таңда жоспарланған тұқымдардың 56% себілген. Өңірде орын алған оқыс оқиғаларға байланысты алқаптардағы қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, тиісті шаралар қабылдануда. Сельхозформирование. Ауыл шаруашылық құрылымдарда егістік басында өрт қауіпсіздік қағидаларын қатаң ұстанып, жұмыскерлермен түсіндірме жұмыстарын жүргізу үстінде. Шаруашылық кәсіпкерлер барлық жұмылдырылған техниканың да қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отыр. Кез келген дала жұмыстарының басында бақылау шаралары қолға алынады. Соңғы болып жатқан оқиғаларға байланысты профилактикалық шаралар күшейтілді. Биылғы жылы себілген астық пен дәнді дақылдарын көрсеткіші көңіл қуантарлық. Картоп 198 мың гектарға егілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,9%-ға көп. Осыған байланысты ішкі нарыққа қажетті өнім үлесі де 300 мыңға артпақ. Жалпы қазақстандық фермерлер картоптың ерте сорттарын тамыз айында, ал егін жинау науқанын қыркүйектің алғашқы күндерінен бастаған болатын. Аяқталу мерзімі ауа райына байланысты болмақ. Жанадержанова, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы. Қазақстанда жұмысынан айырылуына байланысты төлем мөлшері ұлғайтылды. Ол мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан бөлінеді. Бұл туралы Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон департаменті мәлім етті. Әлеуметтік төлем мөлшері орта есеппен 13%-ға көбейтіледі. Алдағы жылдың қаңтарынан бастап бала күтімі бойынша жәрдемақы төлеу мерзімі бір жылдан бір жарым жылға дейін ұлғайтылады. Бұл норма жұмыс істейтін және жұмыс істемейтін ата-аналарға да қатысты болады, дейді Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау басқармасының мамандары. Аталмыш әлеуметтік қолдауды республика бойынша 500,000-ға жуық азамат пайдалана алады. Сондай-ақ облыста 10,000-ға жуық ата-ана қауымы бұл құқыққа ие болмақ. Бүгінгі таңда көпбалалы отбасыларды қолдаудың қолданыстағы моделі мемлекеттік жәрдемақылар мен төлемдердің 6 түрін қамтиды. Әлеуметтік кодекстің жобасында да осы әлеуметтік қолдау шараларының барлығы толық сипатталған. Дегенмен отбасының жекелеген санаттарын қолдаудың қолданыстағы шараларын күшейтуге бағытталған бірқатар жаңалықтар енгізілуде. Зейнетақы жүйесіне де көптен күткен өзгерістер енгізілмек. Ел президентінің жолдауына сәйкес енді әйелдер зейнетке 61 жасында шығатын болады. Қазірдің өзінде төлемдерді арттыру бойынша жоспар құрылып, жүйелі жұмыстар жалғасып отыр. 2023 жылдан бастап әйелдердің зейнеткерлік жасын жоспар бойынша арттыруды 61 жас деңгейінде 5 жылға дейін тоқтату туралы заңнамасы іске асырылмақ. Бұл шара коронавирус пандемиясының азаматтардың денсаулығы мен өмір сүру ұзақтығына теріс әсер еткенін ескере отырып қабылданды. Сондықтан алдағы 5 жыл ішінде денсаулық сақтау жүйесін жақсарту жөніндегі шаралар бойынша жұмыс жасалмақ. Бұл ретте ауыл медицина азаматтардың денсаулығын қалпына келтіруге және қолдауға бағытталған 16 орталықтары желісін құруға, сондай-ақ кеңейтуге ерекше назар аударылатын болады. Одан басқа 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап 2027 жылға дейінгі ең төменгі базалық зейнетақы мөлшерін ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-нан 70%-на дейін, ең жоғарғысын тиісінше 100%-дан 120%-ға дейін кезең-кезеңмен жеткізу көзделуде. Осы кезеңде базалық зейнетақы мөлшері орта есеппен 51%-ға дейін артатын болады. Бақытжан Әлкебаев, Руслан Жабаев, Қостанай арнасы. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында әлеуметтік және экономикалық мәселелерге қатысты бірқатар реформаларды атап өтті. Сондай-ақ ондағы негізгі басымдылық беру керек бағыттар шағын және орта бизнес екендігін баса айтқан еді. Қостанай облысында бұл бағыттағы жұмыстар белсенді жүргізілуде. Жаңа экономикалық бағыттың басымдылықтары жеке кәсіпкерлік бастаманы ынталандыру және мүмкіндіктер алаңын кеңейту. Бұдан басқа жаңа салық кодексін әзірлеп, бизнес субъектілерінің жұмысын жеңілдету. Сондай-ақ агроөнеркәсіпті қолдау саласындағы реформалар шағын және орта бизнесті дамытуға елеулі септігін береді.
На сегодняшний день мы имеем шағын және орта бизнес өнімдерін шығару бойынша оң динамика байқалады. Ағымдағы жылдың 1-ші 90-ның қорытындысы бойынша көрсеткіш 330 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылдың деңгейінен 30,6%-ға артық. Жалпы өңірлік өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесі 3,1%-дық тармаққа өсіп 28,4%-ды құрады. Ағымдағы жылдың 1-ші тамызындағы жағдай бойынша облыста 61883 шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Ал жұмыс істеп отырған кәсіпорындар саны 57292-ні құрайды. Онда 155614 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Все меры господдержки, так скажем. Ағымдағы жылдан бастап бизнесті қолдау 2021-2025 жылдарға арналған кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде жүзеге асырылуда. Ол бұрын осындай бизнестің жол картасы, еңбек сияқты мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде іске асырылып келген. 2022 жылы бұл мақсаттарға 11,1 миллиард теңге бөлінді. Ал осы жолғы мемлекет басшысының жолдауында жастардың бастамаларын қолдау қажеттілігін айтты. Сондықтан аз мөлшердегі пайыздық несиелер мен қайтарымсыз гранттар санын арттыруды қолға алу керек екендігін баса ескертті. Ал біз алдағы уақытта тапсырылған барлық жұмыстарды атқаруға дайынбыз. Өткен 7 айда ұлттық жоба шеңберінде 722 бизнес жоба қамтылды. Онда жастардан және халықтан әлеуметтік осал топтары қатарындағы адамдардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдауға басымдылық берілген. Айгерім Төлепова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Қостанайда бұл аптада ерекше дауыс иесі қазақ әндеріне қайталанбас үн беріп, халықтың өміршік рухани туындыларымен тербеп жүрген. Ел аузында қазақтың қоңыра атанып кеткен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, әнші Нұрлан Өнербаевтың айтылмаған бір әнім бар атты шығармашылық кеші өтті. Айта кетейік, концерттен жиылған қаржының бір бөлігін әнші Әулікөл ауданындағы өрттен зардап шеккен тұрғындарға өз көмегі ретінде ұсынбақ. Жастар сарайының көрермен залына жасы бар, жасамысы бар қостанайлық өнерсүйер қауым көптеп жиналды. Көздегендері ертеден есте бар, жалпақ жұрттың жадында жатталған. Абайша айтсақ, құлақтан кіріп бойдалар ескіде естендерді тыңдау. Әсіресе Нұрлан Өнербаевтың орындауында тамашалау. Бірер күн бұрын бұндай бақыт Арқалық қаласының тұрғындарына бұйырған болатын. Арқалық жұртшылығы өте ыстық қабылдады. Өйткені мен соңғы рет өзімнің жеке концертіммен 99-шы жылы болған екенмін Арқалық қаласында. Одан кейін мүмкіндік болмапты келіп, елмен кездесіп қауышуға. Сол айта алмай жүрген, одан кейінгі ән қоржынымызға енген әндерімізді тарту еттік. Елдің ықыласы, елдің қошеметі, әнге деген, өнерпазға деген ыстық ықыласын көрдік. Марқайып қайттық. Өте ризамын Арқалық жұртшылығына, өнерсүйер қауымына. Шығармашылық кеш барысында жергілікті көрермен сазымен сөз үйлесімін тапқан әуез әндерді тыңдап құлақ құрышын қандырды. Жанды дауыста орындалған шығармалар жан жылытып жүректен жүрекке жетті. Мазмұнды да мағыналы туындылар тыңдарманға тамаша тарту болды. Осы орайда орындаушының әнін қоржыны өте бай екенін айта кетуіміз керек. Нұрлан ағаның концерттік бағдарламасында жалпы бұрынғы айтылған халық әндерін оркестрмен өңделген халық әндерінен тыс бүкіл бұрынғы эстрадалық әндерінің бәрін қайтадан жаңа аранжировкамен өңдеп көркемдеп шықтық. Бұның ішінде жаңадан қосылған ағаның қоржындағы жаңа әндер де бар. Яғни өздеріңіздің белгілі ақындарыңыз осы Торғай жерінің Саят Әбеновтің сөзіне жазылған және бұрынғы Шәмшінің әндері содарды қайтадан өңдеп жасап сіздерге тарту еткелі жалпы Қостанай халқына ұсынғалы келіп отырмыз. Өнербаевтың өнерін өңір тұрғындары ғана емес, еліміздің басқа да аймақтарының тыңдармандары тамашалау мүмкіндігіне ие. Кеш иесі бізге дейін де ел аумағын аралап өз өнерін халыққа ұсынған. Бізден кейін де ән сапарын одан әрі жалғастыруды жоспарлап отыр. Қазақстан бойынша ән сапарды Орал қаласына бастаған болатын. Одан кейінгі екінші қала осы Қостанай облысына ғана көңілі түсіп осы қалаға келейік деп өзі ықылас білдіргеннен кейін концертті Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың 150 жылдық мерейтойы қарсаңында ағамыздың концертін осы Арқалық қаласынан бастау жөн көрдік. Одан кейін бізде оңтүстік өңірлері бар, батыс өңірлері бар деген секілді. Сондықтан Қостанайға қош келдік. Қоңыр үнді
өнерпаз қоңыр күзде қоңыр мінезді қазаққа ұлттық нақыштағы өнерін тарту етті. Әрине әнші әулекөлдегі жайттан хабардар. Дегенмен қамыққан қостанай қауымының көңілін бір серпілтіп тастағаны талассыз. Бұл Өнербаевтың өнер арқылы өз тарапынан тобыл тұрғындарына білдірген ілтипаты және қиын-қыстау шақтағы қолдауы деп түсінген жөн. Айдын Шайкенов, Бақтияр Жантаев, қостанай телеарнасы. Алаш жұрты асыға күткен Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған шаралар түкпір-түкпірден жиналған меймандардың басын торғай төрінде қосты. Олар ұясы атанған мекендегі мереке Бабалар аманаты атты республикалық ақындар айтысынан бастау алды. Сөз барымтасында өзара бақсынаған айтыскерлер көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлап, көптің көкейінде жүрген мәселелерді өлең жырына арқау етті. Айта кету керек, өңірдегі өрт оқиғаларына байланысты Ахмет тойының жалғасы кейінге шегерілді. Мерекелік бағдарламаның шымылдығын республикалық ақындар айтысы ашып берді. Аламанға елге танымал Айбек Қалиев, Мейірбек Сұлтанхан, Нұрмат Мансұров, Төлеген Жаманов, Нұрлан Есенқұл, Еркебұлан Қайназар, Салтанат Өтербаева, Айбар Рағат және Батырлан Сағынтаев секілді ақындар қатысты. Ұлттың ұстазы Ахмет Байтұрсыновтың бүгінгі мерейтойы тек қана бұл Торғай халқының емес, бүкіл республиканың, бүкіл иісі Қазақтың тойы деп білуге болады. Сондықтан ең біріншіден осы тойға айтыскер ақын ретінде болса да тамшыдай бір үлес қосуға өзімді бақытты сезініп тұрмын. Құдайым мына бізді ақын етті, сіздер қазақ үшін жақын етті. Айтысқа шақырған соң арнайылап жырлауға келіп қалдық. Ахметті бүкіл қазақ халқына әрі үйреткен Ахметке айту керек рахметті. Бұл айтыс басқалардан өзгерек, мәнінде сәнінде айрықша, мақсаты да жүйелі. Ұлт ұстазының мол мұрасын насихаттау, алаш ардақтысының асқақ арманын халыққа жеткізу, ел ертеңі жолындағы ерен еңбегін үлгі тұту. Айтыс осы мазмұнда өрбуі тиіс дейді сөз сайысына төрелік еткендер. Біз ақаңның айтып кеткен көкейкесті кемеңгерлік ойлары арқылы бүгінгі ұрпақты тәрбиелейміз, ұлтты тәрбиелейміз. Сондықтан тіпті бүгінгі біз қуанышын көріп отырған тәуелсіздігіміздің өзі Қазақстанның мемлекеттік тәуелсіздігі ол кешегі ақаңның ұлы арманы болады. Сондықтан да кешегі ақаң армандаған менің ұрпақтарым ертең тәуелсіздік алғанда қандай болмақ керек? Дүниедегі өркениеті дамыған елдердің қатарында тұлғасы қандай болмақ, білімі қандай болмақ, өркениеті қандай болмақ деген ахаңның кезіндегі арман мұратының барлығын қазақ өлеңінің көркем өрнегіне сыйдырып, біздің ақындарымыз керемет айтатын шығар деп ойлаймын. Жүрсіннің жүйріктері жиналған жырбай кесінде ұлттың өнердің өрісін кеңейтіп, төл мәдениетімізді төрге оздыруға бар күш жігерін жұмсап жүрген айтыстың жанашыры Жүрсін Ерман жүргізуші болып, ақындарға ақ батасын беріп, Торғай жұртын ахаң мерейтойымен құттықтады. Мақсат ахаңды оның ұлы еңбегін түрік өзімен дәріптеу, туған жерінің төсінде соның мәртебесін асыру. Енді жаңа Қазақстан құрып жатырмыз, соған лайық қоғамдағы келеңсіз көріністерді жаңа арқау болады. Торғай жерінің жаңа жары халықтың көңіл күйі сөз болады. Мен енді ақындардың бәріне Алла жақсы сөз салсын деп тілектесіп алып тұрмын. Күндіз басталған аламан айтыс күн ұясына батқанша жалғасты. Сөз қадірін білетін жергілікті өнерсүйер қауым ақындарды қолдап қолпаштап стадионнан бір сәтке болса да алыстаған жоқ. Сөз сәйгүліктерінің өнерін сөреден мәреге жеткенше дейін тапжылмай тамашалады. Аманат партиясы ұлт руханиятына, қазақ мәдениетіне ерекше көзқарас, айрықша қамқорлық танытатын партия. Соның ауқымында біз ұлт қайраткері, алаш қайраткері Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығының құрметіне Қостанай жерінде, қасиетті Торғай жерінде Бабалар аманаты деген атпен үлкен айтыс өткізіп жатырмыз. Бұл жоба ұлт абызының руханиятын жас ұрпаққа, бүгінгі қазақстандықтарға тереңірек насихаттап, толығырақ сіңіру үшін жасалып отқан дүние. Осындай жобалардың қатарында Ұлы Дала деген жас прозаиктар, ақындар, драматургтерге арналған жобаларымыз да бар. Осындай жобалар болашақта да жалғасын таба беретін болады. Ақындардың әрбір айтқан сөзі сол ел үшін халықтың жырлаған ойларын соны өздерін жеткізді деген ойдамыз. Сондықтан сол халықтың ойын деп айтқан осы ақындарға да рахмет айтамыз. Аламанда бас жүлде айтыс ақтаңгері Айбек Қалиевке бұйырды. Бірінші орынға Төлеген Жаманов ие болды. Екінші орынды Мейірбек Сұлтанхан мен Еркебұлан Қайназар бөлісті. Ал үшінші орынды Нұрзат Қарзу және Бөкен Жігер еншіледі. Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, қостанай телеарнасы. Аптаның қорытынды жаңалықтарымен таныс болдыңыздар. Амандықта жүздескенше.